Жыл басынан бері облыс аумағында 150-ден астам пәтер ұрлығы жасалған. Оның ішінде 93 ұрлықтың беті ашылған. Соңғы жағдай жуырда болды. 29 жастағы жұмыссыз Петропавлдық Береке ықшам ауданында орналасқан жер үйді тонап кеткен. Ол баспана иелерінің жұмыста болған сәтін пайдаланып, 30 мың теңге ақша мен 80 мың теңгенің тауарын қолды қылған. Ақыры ақшаны жұмсап, ұрлаған дүниелерді сатып жіберіпті. Баукеспе ұсталды, оны қандай жаза күтіп тұр, бұл туралы келесі бейне материалда. Ақша, смартфон, бұрамғыш және шаш алатын мәшине. Бәз біреу күндізгі сағат 11 мен 12 аралығында бөтен үйге ұрланып кіріп аталған заттарды қолды қылған. Баспана иелері бұл уақытта жұмыста болса керек. Айналада тірі жанда бейне бақылау камерасы да болмапты. Қала тұрғындарынан келіп түскен шағымнан кейін тәртіп сақшылары үйді тексеріп көршілерден жауап алған. Нәтижесінде 29 жастағы петропавлдықты қолға түсірді. Күдікті өз кінәсін мойындады. Ол бұған дейін де ұрлық жасағаны үшін сот болған. Сломал замок ломом, проник дом, увидел коробку с машинкой подстригаться, которую взял ее, открывши фанеру, увидел коробки с телефонами, из-под телефона, вернее, взял одну, увидел, там был телефон, я взял его, потом чемоданчик с шуруповертом увидел. Қолының жұмысқысы бар адам қамауға алынды. Қазір сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Пысыққа 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Петропавл қаласы 2-ші полиция бөлімінің қызметкерлерімен бірнеше пәтер ұрлығын жасаған 1992 жылы туылған бұрын соттылар Петропавл қаласының тұрғыны ұсталды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188 бабының 3-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу басталып, күдіктіге қатысты бұлтартпау шаралары қолданылуда. Жалпы жыл басынан бері 2-ші полиция бөліміне қарайтын аумақта 30-дан астам пәтер ұрлығы тіркелген. Алтынай Қазиққан облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.